айда 9 іс-шара жобасы негізінде колледж студенттері оқуға құштар колледж челленджіне белсене қатысады. Әзілхан Нұршайықовтың 10 томдық шығармалары. Соның ішінде 3-ші бөлімінде жастарға мәслихат сөздері жүргізілген. Оның ішінде ұлдарға өсиет. Мысал келтіретін болсақ, жігіттер қастарында отырған қыздарыңды құрметтеңдер, мәпелеңдер, алақандарына салып әлпештеңдер. Қыздың жанында қиналмаңдар. Қыз болашақтың анасы, қыз алдағы ұрпақ деп айта кеткен. Осы кітап бойынша өзім алған әсерім өте ерекше болған. Сендерге де осыны оқуға кеңес беремін. Тахауи Ахтановтың Ұлы Отан соғысы тақырыбында жазылған көлемді көркем шығармаларының бірі «Қаһарлы күндер» романы. Бұл қазақ прозасында Ұлы Отан соғысы тақырыбында арналған алғашқы романдардың бірі. Романда бұл Москва түбінде болған шайқас туралы, сол өткен ұрыс кезінде генерал Панферовтың бастаған дивизиясы, яғни отан қорғау кезіндегі баяндалған. Это книга Фредрика Мортона про семью Ротшильд. Я советую эту книгу будущим предпринимателям и финансистам. В книге говорится, как добиться успеха, и про семью Ротшильдов, которые добивались трудом успеха, и на этом они противостояли самому Наполеону и Гитлеру. Советую книгу людям, которые любят винтаж и 19-20 век. Мен сіздерге кеңес беретін кітабым ол Әзілхан Нұршайықовтың таңдамалы шығармаларын 10 томдығы деген кітап. Оның ең бірінші томында «Махаббат қызық мол жылдар» шығармасы бар. «Махаббат қызық мол жылдар» шығармасында жамандық пен жақсылықтың және де арамдық пен адалдықтың ара жігін ажыратып беретін хрестоматиялық қол іспетті. Және де бұл кітап жастар мен ересектерге арналған. Бұл кітапта жас солдаттың қазақ университетіндегі өмірі бақыт пен өкінішке, қайғы мен мұңға толы болғанын айтады. Менің айтатын кітабым ол Unicorn Book компаниясының Алан және Барбара Пиздің «Ответ» деген кітабы. Басты Unicorn Book'тың компаниясының кітаптарына келетін болсақ, көптеген кітаптар бар. Мысалы, «Ты сама себе психолог», «Иди туда, где сложно», «Иди туда, где страшно». Басты осы айта келетін кітаптардың тақырыбы және Джон Пилкотер «Лидерство Массуситы». Олар басты өзіңді танай білу, басты ақшаны деген немене, ақша қалай қолдану керек, және қазіргі заманда ақшаны босқа қалай кетірмеу керек, және өзін танай білетін кітаптар туралы. Оқығанды ұнатамын, және соның ішінде маған қатты ұнайтын Мұқағали Мақатаевтың «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін, ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан ақын менің.